pasando. Está dando un dos que Аза тоқтын сайтына қойын ба? Е, тікелей репортер. Тікелей, е? Лист лайф. Не стимулит ли? Сұрап жүрім. Екінші плейлистті айтып қойып жүрміңіз, пока дайын емес. Пока біреу 40 секунд. Онда басынан жіберіп алайық оны, иә? Әлде. Айтам. Алла. Бұда менің бағым Дәркөзен. Марказин. Бәлі, мен помог. Пашто вас габмен? Пашто амасты? Сәрмесе, пашто? Пашто мы габмен зам? Сейс? Сонымен азаттық сайтының оқырмандары, барлықтарыңыз білетіндей, бүгін Қазақстан аумағында кезектен тыс сайлауға дауыс беру басталды. Астана уақыт бойынша бүгін таңғы сағат 7-де, ал Қазақстанның батыс өңірлерінде 8-де басталған сайлау учаскелеріне қазір дауыс берушілер келіп, өздерінің дауыстарын беріп жатыр. Біз дәл қазіргі сәтте Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университеті қалашығында тұрмыз. Қазму деп аталған бұрынғы осы университеттің аумағында екі бірдей сайлау учаскесі құрылған. 258 және 259 сайлау бөлімшелерінде студенттер және осы аумаққа тіркелген адамдар келіп дауыс беріп жатыр. Енді біз келгеннен бергі жарты сағаттың ішіндегі жағдайды қарайтын болсақ, сайлау өте қатаң бақылау аясында өтіп жатыр деуге болады. Бақылауды жасаушылар, сайлауды өткізушілер. Біз қазір мына сайлау учаскесіне кіреміз де, бірақ дауыс берушілерді ар жақтан шығарып жатыр және күзет қызметі ерекше белсенділік танытып, студенттер болсын, жалпы журналистер болсын, кіргізуде кішкене кедергі келтіріп атқан жағдайы бар. Қазір біз оны тікелей трансляция барысында өзіміз көретін боламыз. Енді дәл қазіргі жағдайды қарасақ, біз келген осы жарты сағат 40 минуттың арасында әуелдегі қарағанда қазір дауыс берушілердің келуі саябырсыған сияқты. 9:30 шамасында дауыс берушілер қарасы біршама көп болған. Енді қазір мына жерде сайлау бөлімшесін алды, кішкене босай бастады. Енді сайлау туралы айтып өтетін болсақ, бүгінгі сайлау 9741 сайлау учаскесінде өтіп жатыр. Бұның ішінде Қазақстанның сыртындағы елшіліктердегі сайлау бөлімшілері де кіреді. Сайлау елшіліктегі сайлау бөлімшілерінің саны 65. Енді таңғы 7:00-ді Астана уақытымен дауыс берушілер осылай сайлау учаскелеріне келіп дауыстарын бере бастады. Енді біз қазір мына дәл қазір Қазму қалашығына келгенде, бұл жерде тек дауыс берушілер ғана емес, басқа да осы университетте оқитын шетелдік студенттерді көріп отырмыз. Енді соның бірі Рахим деген азамат, қазір Рахимге кезек береміз.
Қош келіпсіз, Рахим. Сіз осы сайлауға не үшін келдіңіз? Мен сіздерге сәлем. Және мен осында келу мақсатым просто сайлауды көремін, сайлау жүйесіді көргім келді. Біздің елде және Қазақстанда басқа елдерде қалай өтіп жатыр, соны көргім келеді және салыстырғым келеді. Бізде мысалы қандай мүмкіндіктерде жүр, осы Қазақстанда қалай жүр, басқа елдерде қалай, сол үшін келдім. Рахим, сіздің жасыңыз нешеде? Менің жасым қазір 23-те. Өзіңізде дауыс беріп көрдіңіз бе Ауғанстанда? Иә, өзім Ауғанстан парламент және Ауғанстан президент сайлауда болдым. Өте тамаша. Қазір енді өзіңіз осы жерде жүргеніңізге қанша минут болды, қанша сағат болды? Осында жүргенде мен сағат 6-7-де келген едім, көріп, ұстаздармен сөйлесіп, группаластарды көріп. Солай осы сағат, әліге дейін сағат қанша білмеймін, бірақ әліге дейін осында тұрмын. Енді өз еліңіздегі Ауғанстандағы сайлаумен салыстырғанда, қазір осы сіз оқып жатқан Қазақстандағы сайлаудың қандай айырмашылығы бар, салыстырып бере аласыз ба? Қазақстан және Ауғанстан сайлауы енді оның несі салыстыру өте алыста деп ойлаймын. Себебі сол жақта қалай сайлау болып жатқаны, осында қалай болып жатқаны, енді оның процестері болшы мүлдем бөлек. Сол жерде мысалы бір ашық жерде көшеде сол әркім келеді, оларға арнайы не береді, сайлауға арнайы картқа береді, сол карта бойын ол сайлауға бара алады. Ал Қазақстанда өз... Сайлаудың алдында сайлаушыларға арнайы карта береді, сонымен бара. Иә, олар 18 жаста болу керек, ода сүренемен бара алмайды олар. Жақсы, бұл заңнамалық жақ. Бірақ енді мына дауыс берушілердің белсенділігі тұрғысынан қойсам сұрақты. Сіздерде де осындай белсенділік бар ма? Немесе белсенділіктің дәрежесін қалай бағалайсыз? Жоғары әлде төмен? Ондай сұрақ енді мен жауап бере алмаймын, себебі ол жерде мынау екі елдің арасында мен салыстыра алмаймын. Ол екі елдің, ол екі ел өте алыста тұр, және оны мен салыстыра алмаймын. Иә. Рахим, сіз білесіз, мына Азаттық радиосы әлемнің бірқанша тілінде хабар таратады, сонымен бірге пушту, дари, яғни сіздің елде тарататын тілдерде де хабар таратады. Енді өзіңіз не көріп білгеніңізді, өз тіліңізді айтсаңыз. Мен өзім пушту тілімен айтқым келеді, себебі ол менің ана тілім. Қадырман өледінкө нен по Қазақстан кеді президент, я дәрі жемхұр тултакөні өшбе. Бадағы тултакөні кі сахар лі сахара тақрибан пасалур бажу лі хобар апасиділі халак мауджуд ва. Пасалур бажир апасиділі ва па катаруны кі валарлу мах келеді, чі да тултакөні процес шуру жі, агу па катаруны кі интезар кава. Да па даси хал кі ва, чі па тултакөні па хпіл мамул вақ сара, па кім вақ чі па карве, па ва бажі хлас шве. Аутар кішке қанша ғадин ол жұмыстіу керек? Кішке 8 гейді. Тір мақам аты ба жоп өріпі давам өкірі. Құдатым Рахим бейқармайды. Есім зманым Рахим Алла Хугенайды, да Афганистан тұқа рағылы, да журнализм пөнзі, да цәлірім сеніп здәкірі алым. Шома әуәлім бұр ке хасыт шоғады әнтіқават дар Қазақстан әстей. Дұрысты? Не, ма бәрі дуам аста ке әнтіқават Қазақстанда ме бейнім. Бақатар ке дар 2010-да хам әнтіқават бұд. Алі ке аз вақт пеш әнтіқават шуд, аз ами қатар бәрі дуам ама аст ке әнтіқават ра ме бейнім. Че фарқи дошт ин дуто әнтіқават? Дар әнтіқават яуал хума забан наме фамидим. و نه هم برآمدیم ندیدیم انتخابات را ویدیویی در اینترنت دیدیم مگر فرقش نمیفهمم که چی که فرق بود یا نبود با خاطر که این انتخابات را دیدیم انتخاباتی 2010 را ندیده بودیم تا ساعت چند اینجا خواهید بود؟ ما ساعت نمیفهمم خود تقریبا یک چند دقیقه میباشم میریم Бәлі. Білі мамын. Ташақыр. Рахмет. Рахим, енді өзің байқағандарын айтып отыр. Рахмет сізге. Біз трансляциямызды одандармен жалғастыратын боламыз. Ауғанстаннан келген студент Рахим өзінің осы Қазақстандағы сайлауды екінші мәрте көріп отырғанын айтады. Бұның алдындағы сайлау кезінде ол тілді түсінбеген, сондықтан көп нәрсені түсінбедім деп отыр. Енді қазіргі жағдайда енді студенттердің осындай қатысып жатқанын және өзінің ойларын айтып отыр.
Әрине, екі елді салыстырып болмайды. Ауғанстан мен Қазақстанның жағдайы, заңнамалық жағы, қауіпсіздік жағы, жалпы әлеуметтік жағы екі түрлі. Жаңа осы реттен де шетелдік студенттің көзімен сайлау қалай өтіп жатыр деген тұрғыда ауғанстандық студент Рахимның пікірін білген болатынбыз. Енді біз Қазақстанның өзге де аймақтарында өтіп жатқан сайлаулардан видео көріністер береміз. Қазір бізге Қызылорда облысы Төретам кентіндегі сайлаудың видеосы келіп түскен екен. Соны көре аласыздар. Барлықтарыңыз білесіздер, Төретам Байқоңыр ғарыш кешенінің түбіндегі, ғарыш айлағының түбіндегі Қазақстанға қарайтын ауыл. Қанекей, қазір осы сайлаудың Төретамда ғарышқа жақын жерде қалай өтіп жатқанын тамашалап алайық. Сіз клип беріңіз ғой. Клип, ана, роликті берген жоқсыз ба? Сонымен, құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, барлықтарыңыз білетіндей, бүгін Қазақстан аумағында дауыс беру басталды. Біз қазір Қазму қалашындағы 258-ші сайлау учаскесінде Қазму ректоры журналистерге түсінік беріп тұрған көріп тұрмыз. Қазір комментарий алуға тұрсамыз. Үлкен көрсеткіш жағынан қазір 97% дауыс беріп, ең жоғары көрсеткіш шыққан Алматы бойынша, республика бойынша. Сіздерге бір сұрақтарыңыз бар? Сіз қазір тікелей трансляциядасыз. Біз Азаттық сайтында осы сайлаудан тікелей видео трансляция жүргізіп жатырмыз. Қазір өздеріңіз білетіндей Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетіндегі 258-ші сайлау учаскесіндеміз. Осыған байланысты біз осы университеттің ректоры Ғалымқайыр Мұтанов мырзадан пікірін сұрап көрдік. Ректор мырза, осы сайлауға қанша студент қатысып жатыр? Бұлын жалпы саны қазір 6000-дай. Қазір екі учаскеден тұрады. Жаңағы 258, 259. Менде біздің өте жақсы көңілімізден шығып отырғаны, осы қалашықтағы екі учаскенің бар негізінен студенттер 90%-ке дейін барлығы бір адамда келіп, 100% қайыр дауыс беріп, сағат 10-ға дейін аяқтап отырмыз. Бұл үшінде де үлкен бір ұйымшылдық бірліктің бір көрсеткіші деп өзім қабылдаймын. Қазір соны 100% дауыс беру аяқталды деп айтуға болады ма? Қазму қалашығындағы 258 және 259 сайлау бөлімшелерінде? Иә, өйткені шынында да үлкен жақсы көрсеткіш. Жаңа өзім айтып жатқандай, студенттердің ұйымшылдығы, бірлігі одан үлкен жауапкершілігі. Ол енді біріншіден бұл жақсы ұйымдастырушылық жұмыстың нәтижесі деп қабылдау керек, өйткені студенттерден арасында дұрыс жұмыс жүргізген, біріншіден мына конституциялық праваларыңызды атқару керек, екіншіден барлығымыз бір жерде тұрып, түске дейін созып жатсақ ұят болады ғой. Одан студенттер, біздің қазір студенттер әрқашанда басқа жоғары оқу орындарына өнеге болып келе жатыр. Осы жолда болып өнеге көрсете аласыңдар ма деп біз оларға сұрақ қойған кезде студенттер бір ауыздан айтқан болатын. Біз осы жолда өзіміздің азаматтық борышымызды үлкен деңгейде атқарамыз деп. Соған көп қар сағат 10-ға дейін біздің студенттердің барлығы 100% дауыс берді. Өзіңіз қайда дауыс бердіңіз? Мен осы жерге өткен жылы студенттермен кездескем, мен сағат 10-да келіп өзім ең соңғы дауыс беремін деп, тексеремін деп. Және мен сағат 10-ға тақау келсем, барлық студенттер дауыс беріп қойды. Қазмұда 18 мыңдай студент бар деп есептеледі, ұмытпасам, е? Жатқанлар саны осы қалашықтағы 13. Ал осы жаңа 18 мың студенттің енді қаншасы жатқанада тұрады, солардың бәрі келіп дауыс берді деп айта аламыз ба? Жаңа айтып отырмын ғой, сол бізде 6 мыңдай студент осы қалашықта тұрады, 6 мыңдай студент толық 100% дауыс беріп отыр.
Енді бұл сайлаудың бұрынғы сайлаудан ерекшелігін айта аласыз ба? Осы дауыс беру процесіне қатысты егер салыстырып айтатын болсақ. Жалпы бұл сайлаудың ерекшелігін мен айтарым, бұл жолы бүкіл Қазақстанда, бүкіл халықтың арасында үлкен бір бірлік байқалып отыр. Ауыз бірлік байқалып отыр. Одан кейін ол әрине мына сыртқы қиындықтар әр ұлтты біріктіреді. Сыртқы жағдайлар әрқашанда бірігуге шақырады. Соның себебі болар деп ойлаймын. Сонымен қатар мына елбасының үлкен саясатының бір негізі ретінде мына халық, әсіресе жастар өз мына күнделікті өмірде көріп жатыр. Мына үлкен саясат негізінде бірлік, тыныштық, одан кейін ертең болашаққа деген жақсы бір сенімділік, оны ешкім алып қоя алмайтын бір ғана бізде халықтың арасында мүмкіндік бар, ол еліміздің, жұртымыздың, ұлтымыздың бірлігі. Сол бірлікті сақтау үшін мына жастар оны түсініп жатыр, сондықтан оны дұрыс қабылдап жатыр деп ойлаймын. Енді қай елде, қай жерде болмасын, сайлау болған соң кемшіліктің болмай тұрмайды. Әкімшілік ресурс деген бар. Ал осы сайлауда ол жағынан не айтуға болады? Енді мына студенттердің арасында әкімшілік ресурс жүргізу өте қиын. Біріншіден ең демократиялық орындар бұл жастар ғой. Оның ішінде университеттік орта. Ал мына біріншіден негізгі студенттермен жұмыс жүргізген кезде олар біріншіден патриоттық, елдің болашағына деген алаңдаушылық, сонымен қатар олар ертең елдің қазіргі жағдайды қандай болып жатыр, соны дамытатын ертең біздің мемлекетіміздің мамандары, ертең мемлекетіміздің үлкен азаматтары деп сондай ұғым, сондай жақсы тәрбие болатын болса, соның нәтижесі дұрыс болатынын біз өзіміз көріп отырмыз. Жалпы бізге қазіргі келіп түсетін студенттердің сапасы өте жақсы. Одан кейін бірінші күннен бастап оларға тек қана бірақ қана біз алдына мақсат қойып отырмыз, жақсы маман болып шық, бәсекеге қабілетті, сонымен қатар еліміздің ертеңін ойлайтын жақсы азамат бол деп. Енді ректор мырза, мына өзіңіз байқадыңыз байқамадыңыз, қазір мына күзет қызметі сайлау бөлімшесіндегі журналистердің кіруіне кедергі жасап жатыр, бұл қаншалықты дұрыс? Мен ойлап отырмын, онда ешқандай кедергі жоқ. Қазір кірем десеңіздер де болады, мүмкін мына процедураларға байланысты мүмкін бір жағдайлар мүмкін болған шығар, мен өзім оған көргенім де жоқ, оны айта алмаймын да. Ал бірақ өздеріңіз көріп жатқандай еркін кіріп еркін шығып жатқан халықты өздеріңіз байқап отырсыздар. Құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, сіздер тікелей видео трансляцияда әл-фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтанов мырзаның сайлау жөніндегі пікірін тыңдадыңыздар. Бұл тікелей видео трансляцияны жүргізіп жатқан мен, модератор Қуанышбек Қари, ректор мырзаға осы берген комментарий үшін алғыс айтып сәттілік тілейміз. Рахмет сізге. Рахмет. Өйткені біздің бір ақ қана мақсатымыз бар, бұл мәңгілік Қазақстан, елдің жарқын болашағы, бірлік. Одан кейін мен айтар едім, мына шынында да Қазақстан ертең жақсы дамыған ел болып, әрқайсымыз өзіміздің ұлтымызбен, өзіміздің мемлекетімізбен мақтанатын болуымыз керек. Сол біз үшін үлкен асыл мұра, үлкен біз үшін мына мақсат деп санаймын. Рахмет, ісіңізге сәттілік. Рахмет. Сондықтан азаттық ол әрқашанда объективно, әрқашанда ортада жүретін, сондықтан дұрыс қабылдаймыз. Жақсы, рахмет. Бар жерде бар деп айту керек те. Дұрыс, бар жерде бар деп, жоқ жерде жоқ деп айту керек. Мында ашық тұр ғой, ешкім күзетте жоқ. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, біз қазір қазму қалашығындағы 258-ші сайлау бөлімшесіне кіріп келе жатырмыз. Жаңа өздеріңіз тыңдағандай университет ректоры Ғалымқайыр Мұтанов мырза сағат 10-ға дейін университет қалашығындағы 13 жатақханадағы 6000 шамалы студенттің 100% дауыс бергенін айтып өтті. Енді қазір өздеріңіз де көріп отырсыздар, сайлау бөлімшесінде ешкім қалмаған, тек сайлау комиссиясының өкілдерін ғана байқап отырмыз. Не бақылаушылар, не дауыс беріп жатқан адам жоқ. Енді бұл жерде біз қазір сайлау комиссиясының өкілінен комментария алуға тырысып көреміз. Саламатсыз ба? Біз Азаттық радиосынан тікелей веб трансляция жүріп жатыр. Осы сайлауға байланысты пікіріңізді тыңдасақ деп едік.
Қазір комиссия төрағасына кезек береміз. Сайлау комиссиясының мүшелері. Сайлау комиссиясы төрағасы осы сайлау туралы кеңірек айтып беретінін айтқан еді. Енді оқырмандардың есіне тағы да салып өтетін болсақ, қазір Азаттық сайтында бүгін таңертең Қазақстан уақытымен, Астана уақытымен сағат 8-де басталған сайлау сағат 7-де басталған сайлау үрдісінен біз тікелей видео трансляция жүргізіп отырмыз. Біз қазір 258-ші сайлау бөлімшесіндегі сайлау комиссиясының төрағасына сөз кезегін береміз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Өзіңізді таныстырып, біздің сұрақтарға жауап берсеңіз. 258-ші сайлау учаскесінің төрағасы болам, Даубасов Сәбит Шынжырханович. Өте қуаныштымыз. Енді біз қазір мына сайлау бөлімшесіне келген кезде дауыс беріп жатқан адамдарды қарасын көре алмадық. Бұл туралы не айтуға болады? Сіздің жеке пікіріңіз? Менің сайлау осы 258-ші учаскеде 2930 студент сайлаушы болып есептелінеді. Сол әр жатақханадан өздері таңғы 7-ден бастап, бүгін бізде қалада марафон ғой. Өткені Әл-Фараби даңғылы, Фурманова көшесі, Абай даңғылы, Сайна көшелері жабық болады деді. 7-ге дейін барлық студенттер жатақханаға келіп үлгерсін дегеніміз. Сол жатақхана соның кешірсіз, сонда студенттер қалай жатақхана келіп үлгеру керек? Өздері жатақханада тұрса? Қалада осы жатақханада тұрады, тіркелген студенттер бар, қосымша тағы тіркелген студенттеріміз бар. Тағы тіркелген студенттерге түсінік беріп өтіңіз? Ол студенттеріміздің барлығы осында қалада туысқандарының үйінде тұрады да, бізде жатақхана жетпейді ғой барлық студентке. Бар жоғы 5-6. Бірақ олар жатақханаға тіркелген. Біздің жатақханада тіркелген. Мына январьдан бастап жаңа заң шықты ғой. Әркім өзінің жұмыс істеген жерінде. А бұл 2930 студент жаңағы жатқан тіркелген студенттердің саны ма? Тұратын студент, жаңа айтып кеттім ғой, 6000-ға жуық студент. Бізде басқа орын жоқ. Басқа студенттер қайда барып тіркеледі? Жан жақтан, облыстан келген студенттер қайда барып тіркеледі? Докторға қаралатын болса, пропискасын сұрайды. Тұрғылықты жерін сіз жаңа сұрақ қойып отырсыз орында. Олар қайда барып тіркеледі? Сіз туысқаныңызды өзіңіз үйіңізге тіркесеңіз, сіз налог төлейсіз, не төлейсіз, квитанция төлейсіз, сіз оны тұрғызбайсыз ғой. Сол сияқты олардың бәрін біз мына январьдан бастап заң қабылданды деп айттым ғой. Сол заңға сәйкес барлығын біз жатақханаға тіркегенбіз. Сол студенттердің бәрі келді. Әрине ол замдекандары, басқалары бәрі жұмыс жасаған шығар. Сондықтан бәрі белсенді түрде ойнап, күліп, келіп, бүгінгі туған күні бар студенттер барлық тиісті подаркілерін алып кетті. Біздің мына Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің альбомы болды, фотоальбомы. Яғни әрбір студентке осындай. Әрбір студентке емес, туған күні болған студенттерге берілді. Сол студенттерге беріп, туған күндерімен құттықтап, бюллетенін қолына беріп, сайлап мына есіктен шығып кетіп жатты. Әрине барлығы белсенді қатысты, жақсы ұйымдастырылған. Бұның бәрін басқасында болған біздің ректорымыз Ғалымғайыр Мұтанович, сол кісінің басқаруымен осындай дәрежеде біз ерте бітірдік. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, деканат, замдекан деп отырсыз, деканның орынбасарлары жұмыс жасаған шығар деп отырсыз. Бұл әкімшілік ресурсты пайдалану болып табылмай ма? Жоқ, оларға біз список бойынша кім қай студент жұмыс жасағанда ол студенті бар ма жоқ па списокте, міне осы бойынша біз жұмыс жасадық олармен. Әрине олардан жасамасақ кімнен аламыз біз осы списокті? Біз қай факультетке барып жүреміз? Біз бар жоқ 7 адам, 3000 студент, 2930 студент. Әрине оларға біз мына список берілді, сол списокте кім бар кім жоғын олар білу керек қой. Енді мына сіздің сайлау бөлімшеңізде қандай бақылаушылар болды? Бізде екі бақылаушы келді. Екі бақылаушымыз келді. Біреуі ассамблеядан келді, біреуі Өмірәлі Қажыбаевтың басқарып отырған бақылау комитетінен олар жіберіпті. Екі адам келді. Екі бақылаушымыз болды. Кім болады Өмірәлі Қажыбайұлы? Әкеңіз ана қағазымен көрем. Өмірәлі Қажыбаевты қазір айтам.
Құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, сіздердің естеріңізге салып өтеміз. Біз бүгін таңертең Астана уақытымен сағат 7-де басталған сайлау үрдісінен тікелей видео трансляция жүргізіп отырмыз. Дәл қазір Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университеті қалашығындағы 258-ші сайлау бөлімшесіндеміз. Қазір осы сайлау комиссиясының төрағасына кезек береміз. Біз осы 258-ші сайлау бөлімшесіне қандай бақылаушылардың келгенін сұраған болатынбыз. Яғни юристы за справедливый выбор деген бір сайлаушы, бақылаушы болып келді бізге. Екіншісі мына общественный комиссия контроль по выборам Республики Казахстан по городу Алматы дейді. Ұлжан Мырзахметқызы Темірәлі. Удостоверениялары бар. Председатель Ерімбет. Жақсы, рахмет. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Бұл кісілерден басқа бізге наблюдательдер келіп кетті. Кеше ОБС-ден келді. Екі адам келіп кетті. Көріп бәрін. Сосын жаңа бұқаралық ақпарат құралдарынан келіп кетті. Олардың бәрі регистрациядан өтті. Шетелден келген жоқ, тек өзіміздің Қазақстанның бұқаралық ақпараттарынан келді. Енді біз жаңа сайлау үрдісі болып жатқан кезде, студенттер дауыс беріп жатқан кезде мына сырт жақта байқадық, Ауғанстанның бір телеарнасы кіре алмай тұрды. Сіздердің мына күзет қызметтеріңіз оған жол бермеді. Енді журналистің әріптесіміздің айтуынша олар осы сайлауға кіре алмаған күйі қайтып кеткен. Жоқ, жоқ, ондай маған ешкім айтқан жоқ, ондай ешнәрсе естіген жоқ. Мен арасында есікті қарап тұрдым, есіктің бәрі ашық тұрды. Ондай ешкім ешқандай жалып айтқан жоқ. Журналистер келді, кірді, түсірді, кетті. Өте жақсы. Сіздің өтті бізді. Жақсы. Олар онда келмеген өздері. Бері өте алмадық деп отыр. Күзет қызметі. Есік ашық тұр ғой, мен қарап тұрмын ғой. Есік ашық тұр. Есік ашық тұр. Оларға ешқандай шектеу ешкім қойылған жоқ. Есіктің бәрі. Жақсы, тамаша. Енді қазір жаңа ректор мырза айтты, өзіңіз айтып отырсыз. Мына жерде енді студенттер барлығы дерлік дауыс беріп болды. Енді сайлау уақыты кешкі 20:00-ге дейін. Сіздер енді 20:00-ге дейін отырасыздар ғой енді. Бұның неге ерте біткенін айтып берейін. Сайлау учаскесінде біз биыл ноутбуктарды қолдандық. Өткені список бар ғой. Списокте номерлері бар студенттердің. Анау өзімізде қағаз бойынша оны іздеп отырасыз. Ноутбукқа набирать етесіз фамилиясын, ол шыға келеді. Номері мынанша: 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші деп. Сол бойынша тездеткеніміз содан болды. Кішкене түсіндіріп өтіңіз, ол тізімді қалай пайдалануға болады дауыс беруге? 2930 сайлаушы бар. Яғни соны біз ноутбукқа салдық. Сол ноутбуктан келет сайлаушы. Менің фамилиям Сидоров. Сидоров деп набирать етеді, анау шығады. Ол 15-ші, или 40-ші, или 50-ші болып шығуы мүмкін. Сөйтеді, ана список бар ғой бізде, номермен кеткен. Сол жерден тез табады. Соның арқасында міне осындай нәтижеге жетті. Енді адам болғасын әртүрлі жағдай болады, ауырып сырқағандар болуы мүмкін, жолаушылармен жүргендер болуы мүмкін, жақындар ауырып дегендей. Ондай студенттер жоқ па сонда сіздерде? Жоқ, бізде 5 студент болды. 5 студент үшеуі семьялық жағдайымен открепительный есептен шығару қағазын алып кетті. 2 студентіміз, ол екеуі жарысқа кетті, открепительный талондарын, удостоверениеларын алып кетті. Болды, қалған студенттердің бәрі 100% келді. Көп рахмет. Азаттық сайтының оқырмандарына арнайы уақыт бөліп осындай жақсы рахмет пікіріңізді білдіріп жатқаныңызға алғыс айтамыз. Істеріңізге сәттілік болсын. Рахмет. Сау болыңыз. Міне кезекті мәрте дауыс берушінің келгенін көріп отырмыз. 258-ші сайлау бөлімшесінде қазір бір ғана сайлаушының келгенін көріп отырмыз. Иә. Филология, сіз 259-да ғой, бізде емес. Жатақхана. 17 мың 250 жатақхана. Үшірден біз мәнжайдың өзін дауыс қазір осы дауыс берушіден біз мәнжайды анықтап сұрауға тұрсамыз.
Құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, Астана уақытымен бүгін таңертең сағат 8:00-де 9741 сайлау бөлімшесінде кезектен тыс президенттік сайлауға дауыс беру басталды. Қазір осы дауыс беру үрдісінен біз тікелей видео трансляция жүргізіп жатырмыз. Қазір бізде бір түсінбеушілік болып қалды. Қазір біз осы дауыс берушінің өзінен сұрап көрек, мән-жай қалай болып жатыр. Сіз өзіңізді таныстырып өтсеңіз, және дауыс бердіңіз бе, енді бересіз бе? Мен Шамишева Динара, филология, әдебиеттану және әлем тілдері факультетінің бірінші курс студентімін. Бүгін Қуаныш Қаурай, мен бүгін туған күнім. Мен дауыс бердім. Өзіміз елбасымен бірге жаңа жеңіс. Сізді құттықтаймыз осы дауыс бергеніңізбен, және дауыс бергенің туған күніңізбен қоса құттықтаймыз. Сәттілік тілейміз. Сіз бірінші дауыс беріп отырсыз ба? Иә, бірінші рет дауыс беріп отырмын. Мына жерде енді жаңа айтылып жатқан мәселе, сіз басқа сайлау учаскесінде дауыс бердіңіз, иә? Жоқ, барлық бір сайлау учаскесі ғой. Жоқ, сіз 258-ші сайлау бөлімшесінде дауыс бердіңіз бе, әлде 259-ші сайлау бөлімшесінде? Сандарын білмеймін. Бірақ әйтеуір дауыс беріп шықтыңыз. Иә, бір сайлау бөлімшесіне барып өз дауысыңызды бердіңіз. Енді қазір қайтып барасыз ба, әлде қалай? Сайлау бір рет қатыстың ғой, болды ғой. Жақсы. Енді мына жерде біздің түсінгеніміз, енді сіздің бүгін туған күніңіз екен, сізге сыйлық беру керек. Соған байланысты кішкен түсініспеушілік болып жатыр екен. Сізді туған күніңізбен тағы да құттықтаймыз. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, біз қазір 258-ші сайлау бөлімшесінде жүрміз. Сіздер Азаттық сайтынан тікелей таратылып жатқан видео трансляцияда сайлау бөлімшесінде дауыс берушінің қалмағын көріп отырсыздар. Енді бұл туралы жаңа сайлау комиссиясының төрағасы айтып өтті, университет ректоры айтып өтті. Сағат 10-ға дейін жатақханада тұратын студенттердің барлығы дерлік дауыс беріп үлгерді. Еске салып өтетін болсақ, Қазақ мемлекеттік ұлттық университетінің қалашығында 13 жатақхана бар. Бұл жатақханада тұратын студенттердің саны 6000-ға жуықтайды. Ал Қазақстан бойынша 9741 сайлау бөлімшесінде дауыс беріліп жатыр. Оның ішінде 65 сайлау бөлімшесі Қазақстанның шетелдегі дипломатиялық өкілдіктерінде орналасқан. Енді Алматы қаласындағы сайлау үрдісі туралы айтатын болсақ, Алматыда бүгін марафон өту себебіне байланысты біршама қозғалыс кедергісін байқап отырмыз. Атап айтатын болсақ, Абай және Әл-Фараби көшелерінде қозғалыс тоқтап, көліктер басқа көшелермен жүруге мәжбүр болып жатыр. Тиісінше бұл қаладағы қалыпты қозғалысқа кедергі келтіреді. Әрине, күн жексенбі болғаннан кейін көшедегі қозғалыс бұндай кедергіге тап болмау керек еді. Енді хабарланғандай, бүгін қала тұрғындары марафонға қатысатын болып, соған байланысты бірнеше көше жабылған. 258-ші сайлау бөлімшесінде қазір дауыс беруші жоқ. Бұл туралы әлгінде айтылғандай, студенттер, яғни жатқанда тұратын студенттердің барлығы дерлік осы сайлау бөлімшесінде дауыс беріп болды.
Енді өздеріңізді егер осы видео трансляцияны көріп отырған болсаңыздар, байқаған боларсыздар, университет ректоры Ғалымқайыр Мұтанов мырза осы университет қалашығында орналасқан сайлау бөлімшелеріне тек қана студенттер емес, осы аумақта тұратын адамдардың да тіркелгенін айтқан болатын. Енді азаттық журналистері бұл жерге келгелі дауыс берушілердің арасында студенттерден басқа дауыс берушіні байқай қоймады. Бәлкім ол журналистердің келген уақытына дейін дауыс беріп кеткен болуы мүмкін, немесе алда әлде кешкі сағат 8-ге дейін уақыт бар, енді келіп қалуы мүмкін. Енді дәл қазір сіздер сайлау комиссиясы мүшелерінің сайлауға қатысты кеңесіп жатқан көрінісін байқап отырсыздар. Қазір 258-ші сайлау бөлімшесінде ашылған кабинаның саны 6. Ал осыдан бір 50 метрдей жерде екінші сайлау бөлімшесінде де дауыс беру жүргізіліп жатыр. Біз қазір сол сайлау бөлімшесіне баруға тырысып көреміз. Сіздердің естеріңізге салып өтетін болсақ, азаттық сайтынан тікелей видео трансляцияны жүргізіп отырған мен журналист Қуанышбек Қари және әріптесім Мәди Бекмағамбет және Жалғас